Қазақстанда коронавирус карантині кезінде биліктің жәрдемақысына, үстемақысына көңілі толмайтын, не болмаса қолымыз жетпей жатыр дейтін адамдардың шағымын әр өңірден жиі естейміз. Қарапайым адамдарды қойып, дәрігерлердің де мәселесі бәріңіздің көз алдыңызда бәріңіз білесіздер. Ал оларды қолдайтын оппозиция өкілдері биліктің жоспарын шала жеткіліксіз деп сынайды, не болмаса дағдарысқа дайын болмады деп айыптап жатады. Осы ретте биліктің қазіргі жоспарына сіз қандай балама жоспар ұсынасыз дейтін қарапайым бір заңды сұрақ туады. Осы және өзге де сұрақтарды Қазақстанның бұрынғы премьер-министрі, қазір шетелде тұратын оппозициялық саясаткер Әкежан Қажыгелдин мырзаға қоямыз. Армысыз Әкежан мырза, сұхбат беруге келіскеніңізге көптен көп рахмет. Коронавирус карантині кезінде қазіргі биліктің, яғни президент Қасым-Жомарт Тоқаев пен Асқар Мамин бастаған үкіметтің халыққа жәрдем беру әрекетіне, жалпы жоспарына қандай баға берер едіңіз? Енді жоспар деген оп-оңай нәрсе ғой, қағазға бір жапырақ қағазға бір нәрсені жазады, бір он шақты атын атап, былай жасаймыз, былай жасаймыз, ақша да, қаржы да бөлеміз деп айтты. Бірақ бүгінгі таңда ең бірінші қызмет ол халықты сақтау мына аурудан. Халықты сақтау үшін ең бірінші дәрігерлерді сақтау керек. Ана бүгінгі статистикаға қарайтын болсаңыз, 3000-ден астам ауырып қалған ағайындардың арасында, жерлестердің азаматтардың арасында 820-сы дәрігерлер. Осы түрмен біз қай жаққа бара жатырмыз? Бәр ауыртпашылық, бәр қиыншылықтың бәрі дайын емеспіз біз бірден. Комиссия даяр емес, қаржы бөлген бөлмеген біз білмейміз, не тест өткіз алмайды, не ауруханалар даяр емес. Мына жағдаймен біз құдай сақтап, алып шығатын болсақ, ол үкіметтің тіршілігі емес, ол енді шынында да құдайдың біздің халыққа сақтаған жолы ғой. Қасым Жомартқа басқаша қарап жүрген адаммын, бір қызметтес болдық, 3,5 жылдай бірге қызметтес болдық, талай елдер де араладық. Мына түрмен, мына бүгінгі көзқарасымен мына жігіт келешегі жоқ. Себебі бұл ең үлкен емтихан, жалғыз Тоқаевқа емес, бәрімізге, елімізге, мемлекетімізге, мемлекеттік органдарға, үкіметті бұлай ар жаққа апара салайық. Олар бүгін бар, ертең жоқ. Бәр жүйелеге қарайтын болсақ, дәл бүгінгі емтихан бұл енді үлкен дағдарыс, халықтың келешегіне әсер ететін дағдарыс. Одан қалай алып шығамыз? Мен бүгін мынадардың тіршілігіне қарап айтайын, бұл жарамайды. Қазақстан билігі Алматы мен Нұр-Сұлтан қаласын, Астананы ертерек карантинге жапты. Төтенше жағдай кезінде, одан кейін тағы да бірнеше үлкен ірі қалаларды бірден жауып тастады. Бұл бір алдын алудың бір жақсы әрекеті деп есептемейсіз бе былай? Дұрыс әрекеті деп болмаса, құптайтындай әрекеті деп? Жоқ, карантин ретінде мен бұрын да айттым, бүгін де айта аламын. Карантин ретінде келген қабылдаған шешімдер өте дұрыс. Халық үйде отыру керек. Ең бірінші ауруханалар, біздің үкімет, басқалар органдар даяр болу үшін халық кішкене сабыр етіп үйде отыру керек. Бірақ қанша отырады? 4 аптадан асып кетті. Ешқандай қимыл жоқ. Мәселе сонда ғой. Халқы өмір сүру керек. Күнделік азығы бар, балалары бар, дәрі-дәрмегі бар. Светке төлеу керек, жылуға төлеу керек, суға төлеу керек, телефонға төлеу керек, қаржы керек. Қаржы бермей жатыр. Қазақстандықтар бүгін қызметсіз, жұмыссыз қалып қойды көбі. Бюджетте жүргендердің өздері үйден шыға алмайды. Бірақ оларға төлеп отыр ғой. Ал ана кәсіпорында істеп жүрген, кіші орындарда істеген азаматтар, олар қалай, олардың семьясы қалай болады? Соған бәрін қарағанда жалғыз ғана карантинмен іштеме шеше алмаймыз. Ұлыбритания денсаулық сақтау министрінің коронавирустан қаза болған, қайтыс болған дәрігердің отбасына 74 мың доллар өтемақы ретінде берілетінін мәлімдеді. Біз де бүгін дәрігерлерге бір гарантия беруіміз керек. Ертең қаза тауып кетсе, біреуге көмек жасап жүріп, өзі мына аурудан кететін болса, балалары бар жас мамандардың,
семьясы бар, отбасы бар, екі бал, біреу болмаса екі баласы бар, үлкен қартайған ата-анасы бар. Оның бәрі көмексіз қалады ғой. Соның бәрін ойлап, бүгіннен бастап заң қабылдап, оның бәрін айтып тастау керек. Ақша бар, қаржы бар. Қандай жағда жатқан белгісіз, халық білмейді ғой. Бірақ, Нұрсұлтан Назарбаев 90 миллиардтан астам біздің бүгінгі анада фондай, мынандай фондта жатқан ақшаларын көрді. Дәл қазір қолдану керек. Бұл елдің, халықтың ақшасы, халықтың қаржысы. Халық 30 шақты жыл шыдап, жыл сайын салық төлеп, қызмет атқарып, жұмысын атқарып, бұл мемлекетті, елді қорғап, әрбір адам өзінің орнында қызмет атқарды. Енді сіздің өз жоспарыңызға қарап өтетін болсақ, мен Загранбюро оппозиция деген сайттан не болмаса әлеуметтік желідегі парақтардан сіздің 24 пункттен тұратын дағдарысқа қарсы жоспарыңызды көрдім. Осы жоспар сіздікі екені рас қой, иә? Ол дәл 24 пункта жазылған қағаз, ол синопсис дейді. Бағдарламаның өзі өте үлкен. Оның бірнеше бөлшектері бар. Бірақ оның бір топ адамның қызметі жұмысы, мен басқарған бір топ адамның жұмысы. Оны біз қосымша бір қатпен мен жуықта Қасым Жомартқа қайтадан жолдап жібердім. Бағдарламаны. Оның идеясын жібердім. Бағдарламаның өзін бүгін олардың қолына беруге болмайды. Себебі қалай о А дегенде қабылдай ма жоқ па белгісіз. Қабылдаса қай жолмен барады оны да білмеймін. Әрбір жақсы нәрсені бұтшын шығарып, жамандап қолдануға да болады. Сіз білесіз ғой. Екінің бірі правасы бар. Бірақ біреу нағыз жақсы шофер, екінші шофер емес. Ол өмірде солай ғой. Мен бүгін мемлекетте, мына жүйеде бұндай бағдарламаны атқарып жүзеге асыратын адамдарды көрмейдірім. Оны бір. Екіден үкіметті бөлек бағдарламаны орындайтын топты бөлек ұстау керек. Ал мына карантин кезінде халыққа қандай нақты бағдарлама ұсынар едіңіз? Мысалы, Нұр Отанның 50 мың теңге беріп жатқаны, болмаса үкіметтің 42.500 теңге беріп жатқаны бар. Енді солардың орнын алмастыратындай, солардан да тиімді, солардан да пайдалы қанша ақша жұмсалатын бір бағдарламаңыз, жоспарыңыз бар? Ең бірінші біз ойлануымыз керек. Екінші толқын, мына аурудың бірінші толқынынан қалай шығамыз? Бір. Екінші толқын бола ма жоқ па, одан біз қалай қорғанамыз? Екі. Соған қарағанда біздің жоспарымыз 12 айдан 24 айға дейін болуы мүмкін. Соның бәрін санап, біз қаншама миллион азаматтар бүгін жұмыссыз, қаржысыз, айлықсыз қалды. 4 миллион ба, 5 миллион ба, 6 миллион ба, соны сынау керек. Содан кейін біздің санайтынымыз олардың айлық, жылдық керегі. Салықтың бәрін тоқтату істеу керек. НДС-тен басқа ешқандай салық үкіметке түспейді. Оны білу керек, оны бүгіннен бастап ойлану керек. Фондтағы жатқан қаржылардың бәрін бөлшектеп, оған жұмсап, ұстап, халықты сақтау үшін даяр болу керек. Ал басқа қаржыларды бір жерге жинап, санап, шетелде тығылып жатқандарды қайтарып, санап, кітапты ашып, халықтың алдына айту керек. Біз 90 миллиард деп ойлап жүрсек, ойбай, 90 емес, 30-ақ екен деу керек. Немесе 120 екен болып шықты. Ол бүгін ашып, сонан кейін сол тиынды жинағаннан кейін келесі бағдарламаны ойластыру керек. Себебі біз ұсынып отырған бағдарламаны біз болайық оны орындайтын, басқа біреу болсын, оны қабылдайтын болса, осы келесі жылдан бастап мыңдаған жаңа орын ашылады, қызмет орны, жұмыс орны ашылады. Мысалы, сіздің жаңағы бағдарламаңызды іске асыратын өзіңіздің сенімді адамдарыңыз бар ма? Сондай мүмкіндік болса, сол бағдарламаны жұмыс істеуге рұқсат берілсе мысалы? Бұл бағдарламаны басқаратын президент болу керек. Себебі бұл халыққа өте жауапкерлігі мол бағдарлама. Ол бір. Шақыратын болса, біз команданы жинаймыз. 1992 жылы ешкім білмейтін
жас адамдар келді де, үкіметті бұрынғы қатарлас 10 шақты жыл жүрген чиновниктермен бірге Совет одағынан қалған мамандармен бірге біз бәріміз басымызды қосып реформадан өткенбіз. Қазақстанда жоқ емес бізде өте көп мамандар. Бірақ ол мамандар бүгін қат жазады үкіметке, Тоқаевқа, бірақ ол қаттары жетпейді, бағдарламалар бар. Жоқ емес, бізде маман көп. Бізге керегі бағдарлама, шешім, ал бастадық деген әңгіме. Басқа істеме керегі жоқ. Қасым Жомарт Тоқаев президент болғалы ол кісімен сөйлестіңіз ба? Жоқ. Қанша рет хат жаздыңыз ол кісіге? Мынау екінші хат. Екі рет, иә? Жауап алып берілді ме сізге? Жоқ, әлі бүгінгіден келген жоқ жауап. Мүмкін болмайтын шығар. Мүмкін бұлай ерекше хабарласатын шығар. Оны білмеймін. Бұл хат бұл жалғыз ғана Тоқаевқа емес, бұл хат арналған халыққа арналған. Ертең мен көп жылдары бұрын Нүрекеңмен А дегенде бастап қызмет бастағанда мен ол кісіге былай дегенмін. Менің әкемнің үйреткен бір әдетім бар. Біліп жүріп айтпадың деме. Сондықтан ол кісімен біз келіскенбіз. Жақсылық болсын, бір жамашылық болсын, жағдайды алдына апарып айтып тұрдық. Көп жылдары оппозиция кеткенде де мен хабарласып тұрдым ол кісімен. Біз кездестік те ол кісімен бірнеше рет. Ол кісі жағдайды, біз жағдайды ол кісі менің ол кісіге ақырғы рет 16 жылы күзде жазып жібердім. Жазып жібергенім 16 жылы күзде ноябрь айында. Елшілікте жүрген Европада бір азамат арқылы қолына жетті. Мен білемін. Онда мен айтқан әңгіме 3 жыл бұрын мен айттым. Дариға мен Англияда мынандай жағдай болады деп жазып жібердім. Ақшаны сыртта жатқан қаржының бәрін қайтарыңдар, айырыласыңдар деп жаздым. Яғни ол кісінің айналасына, туған туысқандарына, сырттағы мүліктері туралы олардың ертең сол елдің үкіметі тартып алуы мүмкін екенін алдын ала айтып отырсыз. Ноябрь 2016 жылдың ноябрінің басында қағаз жазып жібердім. Ол қағаз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қолына жетті. Мен оны білемін. Ол енді ол кісінің айналасына, жеке жақындарына, туысқандарына бір көмектесу емес пе? Жоқ, бұл ол мен оған жасыр дегім жоқпын ғой. Мен оған ақыл бергенде былай жаса, былай деп жасыр, былай деп оны ақта деп айтқан жоқпын. Мен айттым, мынау болады, айырыласың. Сондықтан бұны айырылмас үшін жалғыз-ақ бұл дүниеде сіздердің қолдарыңда тұрған билік, тұрған жер Қазақстан деп аталатын мемлекет. Жалғыз ғана жер сіздер сақтай алатын, бұл қаржыны сақтайтын жер Қазақстан. Не Араб Эмираттары, немесе Франция, не Швейцария, не Құрама Штаттар емес. Сол ғой мені айтып жүргенім. Амнистия жасаңдар, ақшаны жерге қайтарыңдар, қолдарың келсе, билікте қалатын болсаңдар, қолдарыңнан келсе, өздерің экономиканы халыққа, соның келешегіне жұмсаңдар, шетте жасыратын болсаңдар, айырыласыңдар деген сондай қат жаздым. Не дейсіз? Назарбаев жалпы сізді тыңдады ма? Жазған хаттарыңызға жауап беру үшін бе бұған дейін? Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев біз бірге қызметтес болғаннан кейін, оның кейін кетіп қалғаннан кейін мен бір жаққа кеткен ол кісі билікте болғаннан содан бері ол кісі бір рет мына жазғанның дұрыс емес деп айтқан емес. Мен бостан бос ештеме жазбаймын. Мен бірдеме жазатын болсам, оны қосымша қағаз жаптырып жіберемін, қолдап жіберемін. Мынаны қара деп. Ол бұрыннан келе жатқан үйренген әдет. Жауап келеді ғой сізге сонда, иә? Ауызша келеді кейбір кезде. Мен қолданған жігіттерге ренішін ол кісі білдіреді. Ұрса да қабағын түйіп, бірақ біреуін қызметтен қуып шыққан жоқ. Себебі білет, мені айтырғаным дұрыс. Сіз жаңа Назарбаевпен бірнеше рет кездестім дедіңіз елден кеткеннен кейін. Бұл сөзді бұрыннан бері де айтып жүрсіз.
Жалпы осы нақты қай жерде болды кездесулер? Және ол кездесуде не айтылды? Ең көрнекті кездесу ол бұлай болды. Нүрекен маған ең бірінші айтқаны Мадасканнан кейін. Біздің саған қарсы жасап жүргендеріміз қателік. Сен оны кешір деді. Мен оқысыға бұлай дедім. Біз өткен істерді қозғамай, оны көп айтпай, себебі ол әрқашанда арамызда жақсылыққа келмей, келешекті ойлайық деп. Сол әңгіме содан болды. Оның ол жағдай болған жағдай, ол кезде ол кісі артынан біраз жалтақтап жүрген кезі. Одан кейін бір кезде ол кісіге біреулер айтқан болу керек. Ойбай, былай жасаймыз, былай жасаймыз, сатып аламыз. Адвокаттар сатып аламыз, саяткерлерді сатып аламыз. Түк етпейді, бәрі болады. Одан кейін бірінен арты бірі істер қозғалды, одан кейін жанжал қозғалды. Одан кейін биліктен қалай кетуге болады ол кісіге. Бірақ кету келсең, дұрыстап кетті, тағы айттым мен өзімше ақылымды. Аудиоға хат жібердім, 1 сағат 5 минут. Мынандай әрекет бару керек, мынаны жасау керек. Реформа, реформа, реформа. Қанша деп айттық. Бір кезде ол кісі өзі де айта бастады, ойбай, біз келешекте парламентке көшуіміз керек. Әкежан мырза, менің сұрағыма сіз жаңа тағы да кішкене нақты жауап бермедіңіз. Қанша рет кездестіңіз Назарбаевпен және қай жерде кездестіңіз? Ол мүмкін бе, айтуға бола ма? Сіз біреумен үлкен азаматпен билікте жүрген адаммен кездесіп, оны келесі күні жәйірлейтін болсаңыз, ол дұрыс емес. Ешкім сізбен кездеспейді онда келешекте. Сондықтан өтірік болса, Нүрекең шығып айтсын өтірік деп. Бірақ оған куә көп адам. Бұл саяси сауда емес пе? Мысалы, сіз жаңа өзіңіз айтқандай, Назарбаевпен емін-еркін бірнеше рет кездесесіз. Тоқаевқа да қайта-қайта хат жазасыз. Бұл жерде бір саяси сауда, саяси ойындар жатқан жоқ па? Көптің ойында міндетті түрде осы сұрақ туады ғой. Халықтың менен күтетіні жалғыз ғана жаман-жаман болмайды-болмайды айтпа. Қоңда не келеді? Сіз не ұсынып отырсың деп сұрақ қояды маған. Сол себеппен мен қоңда келген құжатты қолданып жіберіп отырым. Еркін телевидение болатын болса шіркін ай Қазақстанда. Мен телевидение арқылы айтатын едім. Ол жоқ, сондықтан қат жазам. Мен ол жерден қызмет өзіме сұрап отырған жоқпын. Солай болды Назарбаевпен. Солай кіммен де Қасым Жомарт болып жатыр. Сізді сырттай соттаған, бірақ сырт сот мерзімі өтіп кетті баяғыда. Қазақстанға келуге қандай кедергі бар қазір? Мен сізге айтайын. Дер кезінде осы жылдары мен екі рет Қазақстанда болдым. Әрине ресми емес, официально емес. Жасырын бардым. Мен сізге айтайын, Қазақстанда не ауыз толтырып, мынау нағыз нақтылы армия деп айтатын армия жоқ. Неше қараны бүгін бекітіп ұстайтын күштер де жоқ. Керек болса, любой адам ертең Қазақстанға шекара арқылы баратын жағдай бар. Бұл мен үшін саяси мәселе. Мен сізге айтайын, бірнеше... Келсеңіз саяси қуғын көріп, міндетті түрде қуғынды алам, қамалам, сотталам деп ойлайсыз ғой тағы да, иә? Жоқ, мәселе онда емес. Мен сізге айтайын дегенім, бірнеше мемлекеттер, оның ішінде Ұлыбритания. Мен Ұлыбританияда тұрып жатырмын ғой. Маған виза беру үшін, онан кейін 2010 жылы паспорт беру үшін, Ұлыбританияның органдары бірнеше рет Қазақстанның менің ісімді сұрады. Бәрісін, бәрісін. Ішінде куәлер не деді, қандай қағаздар бар екен, қандай дәлелдейтін документтер бар екен, кім не деді, істі бірнеше рет сұрады. Ақырғы рет Қазақстаннан істі сұраған Италияның жоғарғы прокуроры 2016 жылы. Бірде бір рет істі сол үкіметтерге Қазақстаннан берген жоқ. Неге? Ол шикі іс, ол саяси іс. Мені елге жібермету үшін. Ал қай күні Нүрекең не өзі шешіп кетеді, немесе о кісі биліктен кеткен күні келесі күні мен елге барамын. Басқа жағдай болып қалмаса, Құдай сақтасын. Сіздің
Мысалы, сіз сияқты Қазақстан билігін, Қазақстан үкіметін қатты сынайтын, тіпті ымыраға келмейтін деуге болады. Мұхтар Әбілязов бар, болмаса Қазақстанда жүрген жас саясаткер Жанболат Мамай бар. Ол екі азаматтың осы кризис кезінде, осы дағдарыс кезінде нақты жоспарлары бар екенін көрдім. Мысалы, Мұхтар Әбілязов айтады, 42.500 теңгенің орнына әр адамға 50.000 теңге берсін, сонда бір шаңырақта мысалы 5 адам болатын болса, ол шаңырақ 250.000, 6 адам болатын болса 300.000 алады деген сияқты ай сайын. Ал Жанболат Мамай айтады, әр шаңыраққа 200.000 теңге беру туралы. Тағы да енді өзге осыған ұқсас тағы да өзге де ұсыныстары бар. Жалпы осы билікті сынап жүрген осы азаматтардың жоспарына қалай қарайсыз? Қайсысы ұтымды деп ойлайсыз? Демократик партияны тіркететін болса, мына жаңа толқын Жанболат өзі оның қатарлас партияда болмаса да жеке жолмен келе жатқан анау НПО-лардың лидерлері, ол сол азаматтар келесі толқын солардың қолынан келуі мүмкін. Келесі сайлауға олар дайындалатын болса. Демпартияның бағдарламасы өте тірі, жаны бар, оны орындауға болады. Мұхтардың ұсынып отырғаны, ол да ұсынып отыр, өзінше ұсынып отырғаны дұрыс. Себебі Мұхтар біліп отыр, қаншама үкіметтің қолында қаржысы бар екен. 50.000 деген ол түгемес ақша бүгінгі таңда. Үкіметте шында да ақша бар. Ол әрине Қасым Жомарттың қолында емес, ол билікке әлі жеткен жоқ. Бірінші президенттің фонды бар, Самұрық қазынасы бар, ұлттық банктің резервтері бар, ақша жоқ емес бар. Бірақ ол ақша қайда жатқан, қалай қолданып жатқан, не халық білмейді, менің қорқатыным мүмкін Қасым Жомарттың өзі де білмейтін шығар. Ол кісі тәйті әлі билікке кірген де жоқ. Жанболат Мамайдың осы дағдарыс кезінде құнды қағаздарды шығарып, мемлекет олигархтарға, яғни байларға сатып алуды міндеттеу туралы ұсынысы бар. Оны әлеуметтік желіде жиі айтып жүр. Осы ұсыныс сіздің де жоспарыңызда бар екен. Ұқсас деуге болады. Бұл бір Жанболат екеуіңіздің араңызда келісіп алып, ақылдасып алып айтып жүрген ұсыныс емес пе? Менің Жанболатпен келісетін жағдайым жоқ. Біз күнделік, апталық, айлық хабарлас отырған жоқпыз. Мен оны көргенім, жоқта жүздескенім ол эфир арқылы. Мен жалғанда өмірде кездескен жоқпын Жанболатпен. Бірақ мені сырттан бақылап жүрмін. Ол жігіт нағыз бүгінгі Қазақстанға керек лидердің бірі. Сонда жігіттер керек. Ол жалғыз емес. Мысалы, онда жігіттері тексеру өте оңай. Қай азамат алаңға шығып, халықты жинай алады? Қай азамат алаңға келген халыққа сөзін айтып, ақылын жеткізе алады? Сонан кейін қай азамат сол майданға, көшеге, алаңға шыққан азаматтарды жетектей алады? Онда жігіттер нағыз лидері. Жанболат соның бірі. Екінші жігіт менің көріп жүрген, бірақ ол кісі қайда, қазір қайда, не істеп жүрген тіршілігін білмеймін. Бірақ ол мысалы айтыскер Ринат Заитов сөз өтетін жігіттің бірі. Оны көп айдарға сен ана кім Қасановқа сөз сөйледің, оны жақтадың, оны күттедің деп оған бір пәле жаппақшы халық. Бірақ мен сізге айтайын, мәселе менің түсінгенім, мен әрбір Ринаттың сол кезде айтқан сөздерін есімде бар. Ол кісінің шығып жүргені ол кезде Қосанов емес. Ол шықты Нұр Отанға қарсы. Нұр Отан деген партияны біз тарихқа сол бара беріңдер деп аттандыруымыз керек. Партияның бүгін халыққа пайдасы жоқ, зияны көп. Сонда азаматтар бар, жоқ емес, өте бар. Мысалы, ертең Макс Бақайды шығаратын болса тұтқыннан, ол қанша адамдар жинауы мүмкін? Сондықтан бізде азаматтар бар, халықты жинайтын.
Мысалы, Мұхтар Әбіләзов соңғы бірнеше жылда тіпті Мұхтар Әбіләзовтың жақтаушылары атын айтып, ашығын айтып, Мұхтар Әбіләзов шақырған митингілерге барып, Қазақстанда ондаған митингілер болды, наразылықтар болды. Былтырда алдыңғы жылда. Барлығының айтатыны жаңағы ДВК-ны қолдау, Мұхтар Әбіләзовті қолдау жөнінде. Ал бірақ сіздің атыңызды айтып, сіз көтеріп жүрген лозунгтарды айтып, алаңға шығып, мысалы, сіздің талаптарыңызды айтып, сізді қайтаруды талап етіп, сізді ақтауды талап етіп жүрген наразыларды алаңнан көрмедік өз басым. Бұл нені білдіреді? Ол ең бірінші білдіретіні, мен оны өзім қалап, біреуді менің сөзімді сөйлеткізіп отырған емеспін. Сол ғана, басқа. Яғни митингіге шақырмайсыз ғой сол адамдарды? Мен митингіге адамдарды шақыру үшін өзім митингке қатысуым керек. Шетте отырып, ана тарихи бізде бір үлгі бар ғой. Шетте отырып, Швейцарияда отырған Ленин келді де революцияны басқарды. Оның бәрі қып-қызыл өтірік. Революцияны жасаған Ленин емес, Троцкий мен басқалар болатын. Красин, Свердлов. Оны кейін Ленинді өздері шақырып алды. Себебі біз евреймес, арамызда бір орыс болу керек деп. Сондықтан мен шетте отырып, сендер ана жаққа барыңдар, сендер сабай түйтіңдер деп айта алмаймын. Тілім бармайды оған. Сізді енді премьер-министр болған жылдары, кейін енді әртүрлі ел аузында сөздер айтылады. Мысалы, кейбір айыптаушылар сізді мысалы, Митпел Кармет, мысалы, сол сияқты тағы да біраз қалталы азаматтардың одан әрі байуына ықпал еткен, соларға көмектескен, жәрдемдескен деген сияқты бір айыптаулар айтылып жатады. Оған өз басыңыз не дерегіңіз? Митпел келген кезде үлкен Кармет комбинат жанында тұрған 120 мың қала Теміртау. Жатып, Назарбаев далой деп лозунгпен митингке жиналған кезі. Кармет комбинат бүтін тоналып, мен Кармет комбинатқа өзімнің орынбасарымды Есенгарин деген азамат. Жас үлкен ағамыз, соғысыны директор ретінде бір ай ұстадым сол жерде. Содан кейін біз инвестор іздедік. Инвесторды алып келген Нұртай Әбікаев болған. Сол кезде Ұлыбританияда Қазақстанның елшісі. Ол Британиядан келген жігіт. Менің сол кезде қабылдаған, істеген тіршілігім, қызметім дұрыс болмаса, 20 жыл болды, неге қайтадан қарамайсыңдар? Бұчыт болып жатқан комбинат жұмыс істеп жатыр. Әрине, күнделікті наразылық болады. Қаржы мәселесі, айлық мәселесі, анау жасаған дұрыс емес, бұлау жасаған дұрыс емес деп. Ол үшін келеше менен кейін келген үкіметтердің жұмысы менікі емес. Ал әрбір сол кездегі біз жасаған қызмет басқадан қаралған жоқ қой. Сондықтан маған кінәлай алатын іштеме жоқ. Мен өте ол жағынан даяр адаммын. Мен 22 жыл қатар шетелде тұрып салық төлеймін. Ешқандай офшор, ешқандай шотым жоқ. Бәр шотым Ұлыбританияда. Немесе көршілес елде. Мен бір жерде налоговый декларациясын толтырам. Мен оны жасамасам, мен тексерет. 3 жыл бұрын сондай бір жылдай тексеруден шықтым. Аман есен, жанымды сақтап, арымды сақтап. Менде бүгін менен қалған өзім қолымнан келген капиталым Қазақстанда. Ешқандай шетелде іштемем жоқ. Қазақстанда менен тартып алған капиталым бүгін үлкен пайда беріп жатыр. Мысалы, 2018 жылы мен содан дивиденд алатын болсам, менің алатыным 68 миллион доллар екен. Сондықтан менің қалайтын, сұрайтын өзімнің мүлкім бар. Басқадай ешқандай ресторан, дүкен іштеме жоқ. Мен ешқандай компанияда акционер емеспін. Көп рахмет сұхбаттасқаныңызға, аға.